Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға. Бүгін бізде Актел FIFA Cup лицейдің түлектерінің арасында бұл FIFA-дан турнир болмақ. Кім жеңеді екен, барлығын көре In the жатарсыздар. Deep, when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. She say that. Ұтатын осы мынау, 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 либо Бавария ғой, ПСЖ может быть. Ассалаумағалейкум, Наиль. Уағалейкум. Өзің таныстыр, амандаш. 2020 жылы ктелдің мизуны сол. Не үшін келдің? Ағаларымыз ұйымдастырып жатыр екен PS-тан жарысқа, сол өзімнің мықтылығымды көрсетіп, чемпион болып кетуге. Ағаларымыз. Абыл ағамыз аман болсын. Менікі просто Иә, білемін, түсініп тұрмын. Мына жерде 16 команда бар, короче. Сосын арасында бір үлкендеу бір аға келеді де, короче, төрт телевизорге төрт төртеуден қойып кетеді ғой, короче. Сосын қай телевизорде қай төрт команда ойнайтынын шешеміз бірінші. Дерсі, дерсі. Қай телевизорде қай төрт команда ойнайтынын шешіп аламыз да, сосын ана жақта жаңағы уже бүктеліп тұрғандар бар, сол бойынша, в общем, шапка салып әр аласың да, көресің да, командаңды қай телевизорде тұр, соған барып отыра бересің ғой. Кішігірім интервью. Кішігірім интервью. Енді мынау бүгінгі осындай түлектердің басын қосып, осындай турнир ұйымдастырып жатқан мынау Абылай ағамызға алғыс білдіріп қояйық. Мынау енді өйстіп енді ол және де осы XK ұжымына, сол енді осы турнирді ұйымдастыруға спонсор болып жатқан XK ұжымына рахмет айтамыз, алғысымызды айтамыз. Кім жеңсе де, мықты жеңсін, бірақ маған беріп жатсаңдар, қарсылығым жоқ бұл дейші. Асылбек, өз өзің таныстырып өт. Бүгінгі турнирдан не күтесің? Бұрын соңды турнирларға қатысып па едің? Достықта балдармен ойнағанбыз. Точно? Иә, ағай, бәріміз сөйтіп, сол кезде үшінші орынға талас болмай ақ қойды, сосын призовой фонд бөліп ала салдық. Белгі болады ол жерде ше. Сосын уже кәдімгідей немен, командалар жапсырылып тұрған немен, әрқайсысын бір біреуіне алып, қай команда екенін таңдайсыздар да, сосын командаңыз қай телевизорда тұр, соған барып турнир ашып ойнай бересіздер ғой. И сосын қалғанында бойынша алып ше, әр телевизорден екі екеуден шығады. Бәрі келді ма? Мені күтіп жатыр мендер. Бәріне главный болады ішіне кірген. Мейлі, жүріп отыр. Бірінші алайын. Мен тақия саламыз абен. Короче, осы ішінде 16 команда бар. Андай өздеріңізге ұнамайтын команда болса, All Stars'тан басқа любой команданы ала берсеңіздер болады. Андай қатты кетіп Таңдап қойған ба? Иә. Сосын кеттік ары қарай. All Stars болғанда басқаларда жоқ команда. Короче, андай турнир ашасыздар ғой. Төрт команда бір-бір реттен ғана келеді. Общий алты матч болатын, ответный матч. Ей, Челси кетті. Бавария. Тосын, бес ма? Ең әдемі болып қойсын. Ответный. Нұршай, Нұршай, 2018 жылғы түлек, Фархат ойыңыз, 2018 жылғы түлек. Не күтесіздер бүгінгі матчтан? Қандай не түсті? Әйтеуір разгром болып ұтылып қалмасақ болды, ПСЖ. ПСЖ? Қандай команда? Ювентус, Ювентус, Криштиану. Бүгінгі ойыннан, турнирдан не күтесіздер? Жеңіс күтеміз, қалғандарына сәт. Анау отырған кубок менікі болады. Жалпы, Актел достық лигасында ойнадыңыздар, иә? Команда бірінші матчтан ұтты. Ұтты, ұтты. Жеңіске жетті. Жетті. Удачное начало сезона. Ал FIFA-да қалай болды жаңа? Фифада онша емес болды. Онша емес Ұтылып болды. қалдым ба? Ұтылып қалдым. Кім айырып жіберді? Ау, Арсеналдан 3-1 ұтылып қалдым. А? 3-1, 3-1. Арсеналдан? Қандай команда? Ювентус. Қай жылы түлек? Қай жыл екенін білмеймін. Үлкен кісі, иә? Үлкен аға. Қадірлі. 2010 жылы түлек. Өздеріңіз шамалы таныстырып өтсеңіз. Менің атым Акимжан, 2000 жылғы түлекпін. Футбол негізі жақсы көремін, ойнаймын да, PlayStation'да ойнаймын, өзім де жүгіремін ше. Анау турнирде бізде Туран деген команда бар ғой, Иә. сол командамен ойнап жүрміз сол турнирде. Өте ұнайды. Бәрі де ұйымдастырушыларға рахмет айтқым келеді. Сәттілік тілеймін әрбір сол біздің түлекшілерімізге, сол бар жақсылық тілеймін. Қалай сонда киберспорттың болашағы жайлы не ойлайсыз? А, оны білмеймін. Ойламайсыз. Ондай. Рахмет. Байқап тұрғандарыңыздай, хатшы келді. Қазір осы общий групповой біткесін таратамыз. Так, так, бізге, в общем, түскі ас келді. Мидбокс ресторанына алғысымызды білдіреміз. Кімдерге? Несіпбек, Нұрсәбилерге. Несіпбек және де Нұрсұлтан әбилерге өте үлкен рахмет. Так, 2020 жылы түлегіміз Асылбек және де 2005 жылы түлегіміз Алмас ағамыз. Асылбек, бірінші тур бітті. Счет қанша болды? Қанша болды? 3-1 ағамды ұттым. Қандай команда? МС мен Миланды ұттым. О, бәрекелді. Қазақстанның киберспорт болашағын және не ойлайсың? Нашар. Нашар? Нашар өте. Үмітің жоқ па? Үмітім жоқ. Молодец. Біздің ең басты неміз, мақсатымыз ол лицей түлектерінің лицейден кейінгі өміріндегі бір-бірінен бауырмашылығын сақтап қалу. Дұрыс па? Нетворкингті. Иә, нетворкинг ең бастысы ол бір-бірімен общение и және де бір-біріне көмек, сыйластық қалыптасу керек, иә? Есімім Еркебұлан, 2012 жылы түлек. Қазір Қызылорда химия саласында жұмыс жасап жатырмын. Осы организаторларға рахмет бірінші очередь. Осындай турнир жасап жатсыңдар, нормально, на уровне. Сол осылай дерзайте. Бірінші тур қалай өтті? Бірінші тур енді жақсы өтті енді. Немен ойнады бірінші? А? Немен ойнады? Кім ұтты? Бере салған сияқты ғой. Жоқ, өз сонда ойнай алмайды. Амалдықтан кіріп кеткен турнирге. Өзі айтты ғой, болмағасын. Сондай сізге келгеніңізге олар сізге келіп тұрмыз сосын. Қызықты факт айтайын. Факт, Найльдің мамасы лицейдің 2000 жылғы түлегі. Наиль анау отыр. Қызықты факт. Мен деген 20 жылғы түлектері. Біреу Мәскеуде оқиды, біреу Батыс. Жұмақта оқыдым. Москвада Миссис университет. Нормально, бірінші ойын. Ұттың ба? Молодец. Тоттенхэм. Өзі Бавария. Өзі Бавария. Сұрамадым әлі. Сұрамадым. Сен ше? Мен де сұрамадым, бірінші ойын ұттым 3-1. Ұттың? Ойнады екенсің ғой негізі? Иә, ну, болады. Кімді ұттың? Кімді ұттың? Ал сен ше? Бірінші ойын қалай болды? Өзің таныстырып, ақтап сізге. Қай жылы түлек лицейдің? 2018 жылғы Мизун. Есімім Нұршайық. Астанада Еуразия ұлттық университетінің студенті, үшінші курс студенті. Бірінші ойын ба? Бірінші ойын ничья болып қалдым. 92 минутта гол жіберіп. 92 минутта гол жіберіп қойдым. Турнирда ПСЖ-мен ойнадым. Жақсы команда түсті. Атлетико Мадридке қарсы ойнадым. Қай түлек? 2-0 алып келе жатырмын. Нұрымжан ба? Сендер, қай жылы? 2019. 2019. Атлетико Мадрид. Айыр жіберді ма? Жоқ. 2-0 алып келе жатқанмын ғой матчты. 2-2 болып қалды ма? 92 минутта жіберіп қойдым еще соңғы секундта. 17 жыл разница. Диас Арабияға бітірген кезде Диас туылмаған. Диас 2004 жылы. А? Арабияға бітіргенде Диас қандай болмаған. Кубок ұстап тұрмын. Актел FIFA 2021 Winter Cup қысқы кубоктың чемпиондары осы чемпионы дәлірек осы кубоктың иегері болатын болады. Және де ешкімге айтпаймын, X Game-нан 6 сағатқа ойынға бірінші орын алады. Екінші орын X Game-нан 4 сағат, үшінші орын 2 сағатқа X Game-нан ойнауға өз осындай сертификаттар алатын болады. Бұйырсын енді достойный адамға. Иә, біз Актел Алания Қызылорданың түлектері киберспортты қолдаймыз. Жоқ, жақында КС-тан жарыс болмай ма? Қазір болды. Сол, қанша, қалай болады ақтар? Қанша команда? Пока команда тіркелгеніне байланысты, негізі, в основном 4-5 команда деп планировать. Давай, давай. Өзіңіз таныстырып, қай жолы келесіз, қазір мен осы Біз мына қасымызда отырған досымыз екеуміз келіп отырмық 2012 жылғы Мизун. Менің атым Нұрсұлтан, мынау Мади. Қазір жеке шаруалармен айналысамыз екеуміз де. Бірге ма? Иә, иә. Жоқ, бөлек-бөлек. Мен күріште бұл тендерде. Рахмет, мынандай турнир ұйымдастыратынына. Иә, балдар. Турнирде қандай команда ойнап? Мен Арсенал. Мен Ливерпуль. Бұйыртса, балдардың наказын береміз. Басқа айтатын ештеңе жоқ. Кейін байқап отырмын. Сайкерстен алған. Сайкерс, иә, иә. Сайкерс. Сол команда ойнамайсыз? Сол командада ойнаймын, иә. Месси ше? Иә, иә. Ертең Соқпет командасы арасы. Соңғы матч. Данный момент групповой бітті да. Короче, мынау осы төртеуінде, короче, нелер болады, бірде төрт ше, бір-бір матчтан, 5 минуттан тоже. Байқа, мысалы, нелер матч командалар. Мына қалай істеп жүреміз енді, осы сегіз команда ғой. Біреу таңдасын да. 16. А, бастамай тұра тұрайық, бастамай тұра тұрайық. Обедтен бар. А, не бар еді? Битбокстан тосып тұр еді, перекус. Иә, перекус қой. Тоқтай тұра, ойын де бересіңдер ма? Иә, иә. Қақтан білесіз? Иә, оператор бала, оператор бала. Ұшып кеткендерден интервью алайық. Енді әділ емес десең ба? Қанаты бар жігіттер ғой. Пес, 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 қана деген білесің. Сондай ма? Иә, бұл жігіттер енді тренировочный зонада в данный момент. Мүмкін, бізге осы қайырлы шығар десейші. Осы жерде ұтсам ба деп отырмын. Мен жеңілдім, реально жеңілдім мен. Төмен сияқты. Дополнительное время. 2012 жылғы түлектерін іздеу, 2019 жылғы түлектің арасында қақтығыс. Айуан шайқас, счет 2-2. Дополнительное время кетті. Полуфиналға шығу үшін жан беріп, жаңа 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 жыл. О, гол, гол, гол. Кім сол? Дополнительное время түсіріп жатқан кезде дополнительный тост келіп жатыр. Екеуін қатар қойып жіберсеңші. Так, Екеуі. полуфиналға жүріп. Мынау екеуі. Екеуі, екеуі ма? Мынау екеу. Жоқ, мынау екеу, мынау екеу. Наполи, МЮ. Арсенал, Реал па? Ливерпуль. Арсенал емес, Атлетико. Мына екеуі группада бірге болды ғой, иә? Мына екеуі де группада бірге болды. Арсенал ұшып кетті ма? А? Иә? Жоқ, Эми мен Наполи бір группа болды, мына екеуі бір группа болды. Полуфиналда кім бар осы жерде? Ешкім жоқ па? Мә, сонда жастар ойын ойнайды ау деген жастардың бәрін шақырды. А? Сонда бәрін қадап тастады ма? 2012, 2000 жылғы түлектер бар. Виртуальный футбол емес, кәдімгі футбол. Иә, иә. Үшінші орынға қаламыз. Счет 7-0. Ливерпуль, Наполи, тоже 52 минут. Қызу ойын. Финал. Амина? Ерболат. Ерболат. 2020 жылы волонтер түлегі. Волонтер ма? Так, өте қызу, білмеймін, ше, явно бұндай групповойда болады деп ойладық та, бұндай счет, бірақ явно финалда емес. Бұл неге, неге? Неге деген сұрақ, давай. Мико, Дианстың финалға дайындаған тақпағы бар. А? В смысле? Айырып жатыр ғой. Ұтып жатқанбыз футболда 5-3 2012. 2012-лерді? Жоқ, олар 12-лер емес. А, 12-лер емес, а, 11-лер бар. О, мына жігіт жатасың деп. Ұтамыз екеуі. Алжығандарды қай жер екен? Ливерпуль. Ливерпуль. Екінші орын Наполи. Осындай ағаларымыздың барлығына қуанып, осындай ауызбіршілігімізге қуанып, ойнап жүріп жүре берейік. Сөйтейік. Бірақ үш көп геймермен болады, жақсы болады. Ей, опыт жоқ қой, опыт жоқ. Опыт жоқ? Оны FIFA 03 па, содан бастап ойнап жатқан. Реал. Бірінші PlayStation'нан бастап. Актел достық лигасының осындай PlayStation'нан, FIFA-дан турнир істеп жатқандарыңызға, барлықтарыңыз атсалысып қолдап келгендеріңізге рахмет. Енді барынша Жақсы өткізуге тырыстық. Сол енді басында негізі 16 адаммен бастағанбыз, қазір соңына до конца қалғандарыңызға рахмет. Сол енді осы неде, PlayStation'да полуфиналға дейін келіп, полуфиналда енді сәл жол болмай, үшінші орын алып, Реал командасымен үшінші орын алған үшін Еркебұлан Ерболатов Әбиге осы X Game'да 2 сағат сертификатқа ие болды Еркебұлан Әби. Енді финалда тартысты ойын көрсетіп, екінші орын алған үшін Қожаев Мұрат Әбиге. Мұрат Әбиге осы X Game'да 4 сағат сертификат ойынға келіп, өз қалаған уақытыңызда осы зонада жетіп. Құтты болсын, Әби. Осы Актел достық лигасының FIFA 21-де бірінші орын алған үшін Ливерпуль командасымыз, иә? Ливерпуль командасы Жұмағалиев Нұрсұлтан Әби бірінші орын. Не финал, не? Кубок, кубогыңыз бірінші орынға. 12 бүйтпей ма не? Деп істейік. Үшінші орын призерлар, түсіп алсаңыздар, үшінші орын.